Ya Kazakistan Türkiye'nin Kahraman Maraş kalasına Kazak'tın küyüz üylerinde jetkizip jatır. Olar şahardağı ulttuk sayabakta tigilet bul. Apattan en katta zardap şekken kalalardın biri. Apattan zardap şekken 10 öngirde 50 mingden astam ғимаратты қайта салуға жет. Олардың 10 мыңнан көбі зілзаланың эпицентрі Кахраман Марашта орналасқан. Бұл апаттан ең қатты зардап шеккен қалалардың бірі. Мұнда 1 миллионнан аса халық тұратын, көбі зілзала кезінде үдере қашқан. Марашта Кахраман Марашта қазір 215 ғимаратта іздеу құтқару жұмыстары тәулік бойы жалғасып жатыр. Шалғай ауылдарға да азық-түлік жеткізілуде. Президенттің тапсырмасымен 335.956 отбасының есепшотына 10 мың лирадан жіберілді. Қазір аймақта 1833 үкіметтік емес ұйым және 59.814 адам жұмыс істеп жатыр. Кахраман Марашқа Қазақстаннан 114 күйіз жеткізілді. Ұлттық саябақтардың біріне тігіліп жатыр. Қазақстандық 15 азамат осы игі істің басы қасында жүр. Оларға 40-тан астам түрік волонтері де жәрдемге келді. Қыста жылы, жазда салқын болатын бұл үйлер болашақта осы жерде этно ауыл ретінде сақталмақ. Осы киіз үй тігу туралы хабар шыққаннан бастап Анкарадағы киіз үй тігі алатын жігіттердің басын қосып 11 жігітті жинап, біз кеше Марашқа қаласына келдік, ішіндегі киіз үйлер тігуге. Өзіміздің түбіміз бір, тіліміз бір деген бауырларымыздың қиын қыстау заманында қасынан табылып, біздің дәстүрлі киіз үйімізді көрсету, оның ішіндегі жылылықты, өзінің табиғатына сай қайырымдылығы, мейірімділігін көрсету. Этно ауыл құрылысы 2 күнде бітеді деп жоспарланған. Онда зілзаладан зардап шеккен халық орналастырылады. Ұйымдастырушылар бауырлас халықты киіз үйлерде ас беріп, арнайы қарсы алмақ. Меруерт Жақан, Меруерт Қанағат, Түркиядан.